Елбасының Біріккен Ұлттар ұйымының Қауіпсіздік Кеңесінде жасаған үндеуі жаһан жұрты үшін аса маңызды болды. Мұндай пікірді мемлекет басшысының мәлімдемесін бір адамдай тыңдап, ой түйген сарапшылар айтуда. Семей полигонын жаптырып, бейбітшіліктің туын желбіреткен Қазақ елін мысал ете отырып, Нұрсұлтан Назарбаев Солтүстік Кореяны ядролық қарудан бас тартуға шақырды. Қауіпсіздік Кеңесіндегі зор мәнге ие бірден бір ұсыныс осы болды, деді сарапшы мамандар.